яғни практический часть дейді ғой. Экзаменде қалай тапсыру керектігін біз айтамыз. Мынау автодромның картасы. Бұл барлық автодромда болмайды. Бұл осы Ақтөбе, Ақтау, Орал, Атырау қалаларында және де Шымкент, Таразда осындай карталар бар. Қалған Алматы мен Астананікі кішкене ерекшелеу. Бірақ барлығы осындай типта келеді. Сондықтан да сіздерге айтарым, мынаны осы видеоны қарап дұрыстап түсініп алыңыздар, қандай тапсырмаларды орындау керек және қалай орындау керек. Міне сіз мына көлікке отырасыз, мысалы тапсырар алдында старт деген линияның алдында келесіз. Сізге бастауға рұқсат беріледі. Сол кезде сіз сол жаққа бұрылу белгісін жағасыз да, ол жүремін деген белгіні білдіреді. Жүрісті бастап, мына стоп линияның алдына келіп тұрасыз. Мына линия бізде бастау старт деп аталады. Бастауға рұқсат бергеннен кейін сол жаққа бұрылу белгісін қосып жүріс бастау керек. Белдікті тағуды ұмытпаңыз. Бастағаннан кейін бастау сызығын кесіп өткен соң бұрылу белгісін өшіру керек. Мына бастау сызығын өткеннен кейін бұрылыс белгісін өшіресіз, яғни поворотникті өшіруіңіз керек. Әрі қарай мына линия жаяу жүргінші өткелі. Стоп сызығының алдында тоқтауыңыз керек. 3 секундтай тұрасыз да, әрі қарай жүрісіңізді жалғастырасыз. Стоп линия дегеніміз мынау, осыған сіз басып тұрмауыңыз керек, және де 1 метр алшақ тұрмауыңыз керек, жақын тұруыңыз керек. 1 метрден алыс тұрсаңыз, сізге штрафтық балыңызды береді. Яғни сіз уже қате жіберген болып саналасыз. Әрі қарай мына жерде сіз тоқтап 3 секунд тұрып, қайтадан жүрісіңізді жалғастыруыңыз керек. Мына жерде стоп линия тұр себебі. Бұл жерде сіз жаңағындай стоп линияға баспауыңыз керек, және 1 метр алшақ тұрмауыңыз керек. Және де мына көлікті артқа қарай жүріп кетуіне жол бермеуіңіз керек. Келесі, міне сіз былайнан айналып, мынау үлкен көліктерге арналады, ал мынау жеңіл көліктерге арналатын 90 градустық бұрылыс деп аталады тапсырма. Сондықтан мына жермен қарап алыңыздар, қалай жүретінін. Былай келіп, мына жерге мына 90 градус бұрылыстың мына шеттерінде белгілер жатады, кабельдер жатады. Сол кабельді сіз баспауыңыз керек. Бастаңыз, сіз қате жіберген болып саналасыз. Бірақ оны кішкене тиіп кету арасында болады, ол еш нәрсе қылмайды. Оған 5 балл сондай береді. Мысалы, сіз қате жіберген сайын сізге балдар берілетін болады. Сіз егер 100 балл алсаңыз, тестті тапсыра алмадыңыз деген сөз. Сынақтан өтпедіңіз деген сөз. Сондықтан да өте мұқият болыңыздар. Міне, мынаумен былай сіз жүріп өтесіз. Және мына регулируемый светофорға келесіз. Мына жерде светофорлар бар. Светофордың белгісіне қарай, мысалы, қызыл жанса сіз тұрасыз, жасыл жанып тұрса жүре бересіз. Мына жерден былай тура жүріп кетесіз. Әрі қарай мына ирелең бұрылысқа тапсырым, мына ирелең бұрылыс змейка дейді, соған келесіз. Осыдан бұнда да жаңағындай нелер тұрады, соны баспай өтуіміз керек. Және қайтадан мына светофорға келесіз. Светофордың белгісіне қарай қызыл жанса жүресіз, тоқтайсыз, жасыл жанса жүресіз. Және де сіз мына былайнан тура жүріп келіп, артпен парковка деген, кері парковка деген
тапсырмаға келесіз. Мына жерден көлігіңізді былай алып келіп, артпен осылай парковка жасауыңыз керек. Машинаңыз, көлігіңіз сонда былай тұру керек. Алды мына жаққа қарап. Сосын одан қайтадан шығасыз да, сіз былай шығып, қайтып айналып, мына светофорға қайта келесіз. Және соның белгісіне қарай жүре бересіз. Сіз енді былай қарай барасыз. Мына светофордан өтіп, солға қарай бұрылып, осылайынан мына жерге келесіз. Бұл темір жолмен қиылысу деп аталады. Мына жерде стоп линия тұр, стоп линияны алып тұрасыз. Және де 3 секундтан кейін жүрісті бастайсыз. Мына жерлерде сіз былайынан жүріп, мына жаққа келесіз. Мына жерден темір жол қиылысынан өткеннен кейін мына жерде жылдамдық өсіру деген белгі бар. Сол кезде кішкене жылдамдық өсіріп жүресіз де, қайтадан мына жақта азайтып парковка жасауға келесіз. Мынау параллельді парковка деп аталады. Мынау жеңіл көліктерге арналған парковка. Мына екеуі жеңіл көліктерге арналған. Ал мынау жүк көліктеріне арналған. Сол себепті мына жерден парковканы жасайсыз да, сізге белгі береді, тапсырма орындалды деген компьютер жауап қайтарады. Мына жерде де сондай, мына жерде де сондай, барлық жерде тапсырманы орындаған сайын компьютер сізге айтып отырады. Әрі қарай сіз қайтадан светофордан өтесіз де, былайынан мына маршрутпен жүріп, финишный линияға келесіз. Финиш сызығына келесіз. Финиш сызығын өтпес бұрын сіз оң жақ бұрылу белгісін, яғни оң жаққа поворот қосуыңыз керек. Сосын өткеннен кейін міндетті түрде өшіруіңіз керек. Сол кезде барып сізге сынақтан өттіңіз деген белгі береді компьютер. Құттықтаймыз, сынақтан өттіңіз деп сізге хабарлайтын боламын. Айтпақшы, мына жерде осы тапсырмамен қатар тағы аварийная остановка деген. Яғни апаттық тоқтау. Сізге көлігіңізбен, мысалы, мына жерде болуы мүмкін, немесе мына жерде болуы мүмкін. Қай жерде болса да, сізге бір кезде көліктің ішінде свет жанып, тоқта, аварийный апаттық жағдай деп сізге белгі береді. Сіз сол кезде тез шапшаң тоқтап, аварийканы жағып, апаттық белгіні жағып, тоқтап тұруыңыз керек. Және жүрер алдында апаттық белгіні өшіріп барып жүру керек. Түсіндіңіз ғой, аяқ астынан жануы мүмкін. Мына маршруттың кез келген жерінде. Сол жерде жанған кезде сіз тоқтап, апаттық белгіні қосып, бір 2-3 секунд күтіп, сосын апаттық белгіні өшіріп, сосын барып жүрісті бастауыңыз керек.